Buyursunlar. Oturunlar. Bugünkü sabahımız optika bölümü jılu kumulstarın және jılу кумулстарын таралу қайталау. Сабағымыздың мақсаты жылу кумулстарын таралу ерекшеліктерін, оны іске асыру әдістері туралы түсініктерді молайтамыз. Және білімділігі әлемнің жарық кумулстарын алатын орны туралы өзіндік ойын қорыту білімдерін тереңдетеміз. Ал сабағымыздың типі қайталау сабағы және пысықтаймыз қайталай отырып осы тарауды. Сабақтың әдісі жеке топпен жұмыс және шығармашылық, ой қозғау, ал пәнаралық байланыс қазақ әдебиетіменен байланыстырып өтеміз. Бүгінгі сабағымыздың негізгі жоспары омыр бөлімнен тұрады. Оның бірінші бөлімі ой бөлісу, сырлы сандар, шығармашылық жоба, сұрақ-жауап, кім жылдам, физикалық жұмбақтар, анықтама береміз. Тәжірибе жасаймыз, есеп шығарамыз, тапсырма орындаймыз. Ең соңғы оптика бөлімінде сөз жұмбақты шешу арқылы бөлімді қорытындылаймыз. Сонымен біз бүгін сабағымызды көңілді бастайық. Көңілдеріңіз қалайсыздардың? Жақсы болу керек. Бәріміз еркін отырайық, әдемі болып отырайық. Біз бүгін сабағымызды онда бастайық. Бастау үшін ең басында екі топқа бөліп аламыз. Екі топтың аты жасанды жарық, табиғи жарық екі топқа бөлеміз. Топтың мына жерден үшеуіне дейінгісі табиғи жарық, ал мынадан былай қараймыз жасанды жарық болады. Енді сабағымызды бастамас бұрын біз осы екі топтың топ басшыларын сайлап алайық. Топ басшылары, бірінші топтың топ басшысы Нұрсұлтан. Я? Нұрсұлтан сайлап аламыз. Келісеміз ба барлығымыз? Я, келісеміз. Екінші топтың топ басшысы Маратова Әсел. Енді бұл топ басшыларының міндеті сабақ барысында қолдарымызға параққа сызып, әр топта неше бала бар жазып отырамыз да, және әрбір сұраққа, сол сұраққа плюс қойып отырамыз. Қандай бала қанша сұрақ жауапқа жауап бергені. Түсіндік пе? Топ басшылары түсіндік пе? Түсіндік. Онда біз бірінші сабағымызды ары қарай жалғастырайық. Сонымен бүгінгі сабағымыздың эфигрі бар. Жаңа есімдерді еске өткізіп, біздің пәнаралық байланысымыз қазақ әдебиетінен басталады. Сол қазақ әдебиетіне үлкен еңбек сіңірген Мұқағали Мақатаев. Мұқағали Мақатаевтың мынандай өлең жолдары бар екен, эфигриф қылып алдым. Жаса сен мәңгі, жаса сен мәңгі жарық күн деп Мұқағали Мақатаевтың ары қарай өлең жолдарын жариялаймыз. Өмір дегенге тіршілік те сірә жетерме ой, жарық сәуледен басқаның бәрі бекер ғой, бекер ғой бәрі, бекер ғой бәрі бөтен ғой, өмір дегенің бір күндік сәуле екен ғой. Тамшыдай ғана нұрына міне қанықтым, жасақ сен мәңгі жарық күн. Ал енді біз осы екі топқа бөлініп алдық, бәріміз бөліндік екі топқа. Енді осы екі топтың кім бірінші болып бастайтындығын білу үшін бізге сырлы сандық келген. Осы сырлы сандықтың ішіндегі бірінші жұмбағын шешуіміз керек. Сөйтіп екі топтың топ басшысы орнымыздан тұрамыз да, бірінші қайсымыз жақсылап жауап берсек, сол топ бірінші болып бастайды екен. Ал сұрақ мынандай екен: нені сандыққа сала алмаймыз? Топ басшылар қол көтереміз, сөйтеміз де екеуміздің біреуіміз жауап береміз. Нұрсұлтан, Марат, Әсел, қайсымыз жауап береміз? Жұмбақтың шешіміне нені сандыққа сала алмаймыз? Нені сала алмаймыз? Қақпаны. Қой. Жоқ, жауап тұрады, қақпаны сала алмаймын. Дұрыс айтады, жарықты күн сәулені екен. Яғни Әсел екінші топ болса да, Әселдің тобы бірінші топ болып бастайды екеміз. Құттықтаймыз иә бәрімізге бір-бірімізді. Сөйтіп жауабы дұрыс па екен? Кәні күн сәулесі дейді. Жарық дегеніміз күн сәулесі емес па? Дұрыс па? Әселдің жауабы дұрыс.
Енді топ башылар бір-біріне сәттілік тілеп шығар. Қалай тілейміз сәттілікті? Нұрсұлтан, сен бастайсың ау деймін. Жігітсің ғой сен. Ал қалғанымыз тыңдай. Бірінші топ, табиғи жарық тобы, жасанды жарық тобына сәттілік тілейді. Жасанды жарық тобына, табиғи жарық тобына жалынды сәлем. Сәттілік тілеймін. Отырамын. Ал көңілдерді. Әсел. Табиғи жарық тобына сәттілік тілеймін. Маған сәттілік, сендерге не деп тілеуге болатын еді? Маған жеңіс сәттілік. О, дұрыс айтады ғалымжан. Маған жеңіс сізге сәттілік тілеу керек еді. Отыр, өте тамаша. Бірақ бұл ойында бірінші болып бізде Әсел бастайды екен. А, болмаса, бірінші неміз қандай екен енді? Мына жерде табиғи жарық көздері мен жасанды жарық көздері бар екен. Екеуі араласып кеткен нерде. Осыдан екеуін бөліп алуымыз керек. Сен өзіңе табиғи жарық көздері келе жататынымызды жазып аламыз да, саған жасанды да, мынаның ішінен бәріміз көмектесеміз, бір-бірімізге ұйымдасамыз тұрғанда, мынау мынаған жатады, мынау мынаған жатады. Тез-тез әсерін алған емес, топ болып жұмыс істейміз. Бір-бірімізге айтамыз, мынау мынаған. Оқытыңыз ба? Айжан оқытыңыз ба? Айжан Нұрсұлтанның үлкен көмекшісі. Екеуі бірдей басшы. Кеттік. Күн. Табиғи жарық. Кәні көрейік. Тоқтаңдар. Бірінші бұна бұлай болады. Бұл мен слайдты түсіндіріп өтейін. Егер сен дұрыс тапсаң, онда ол слайд өзінен шапалақ ұрады екен. А егер дұрыс таппасаңдар, онда барабанның дауысы шығады екен. Телевизорда көріп жүрміз ғой сондай ойындарда. Ал көрейік та. Күн. Дұрыс тапты, иә? Қуанамызда бізде бір балл бар. Иә? Бір балл қоямыз. Екіншісі, кім айтады? Сендер ме? Пассивнісіңдер. Сендер де айта берулеріңе болады. Мынау мынаған, мынау мынаған деп бәріне. Әселден басқанбыз. Ау? Жасанды жарық көздері екіншісі. Екінші жасанды жарық көздері. Шапалақ. Значит, сендер екі жақтар теңдесіңдер. Керемет. Жол белгілерін қатар айтамыз. Жасанды жарық па жатады. О, сендерге екі балл. Молодец, қуан отырамыз. Ал? Тартып алып, қолыңыздар табиғи жарық. Молодец, Ерасыл. Дұрыс пе деп көрейік, иә? Ой! Барабан тұрып қалды ма? Табиғи да болады деп негізі ол да? Табиғи ғой негізі ол. Жарқырау қолыңыздар өзі табиғаттан жарығыңыз сондай негізі. Сәл не етіп кеттіңіз ал? Шырақ жасанды. Шырақ жасанды деп. Өте орынды екен иә? Қате болғанын білдіңдер ма? Барабан орынды ма? Жаңарда иә? Ары қарай кеттік. Найзағай, тез тез сендер. Бәріміз араласып отырамыз. Мына топтардан бір ғана адам емес, екі үш адам айтуға бір болып олар еді. Табиғи жарық көздері. Жоқ, бірінші. Қай топ ұтты? Бізде екінші топ. Иә? Екінші топтан тапты. Плюс қойып отырамыз, иә? Нешеуміз ертең қазір балық таппай қалмайық? Ес басым Айжан, балық таппай қалмады. Найзағай, табиғи жарық көзіне жатады. Табиғиға барабан ұрады, жасандыға шапалақ. Ал одан кейін телевизорға дейді. Мына жаққа алып қойды. Өзіңе плюс қойып аласың. Электр пісіру оттары. Жасанды. Жасанды. Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Жасанды ол. Сен өзіңе қойып аласың. Таяқ әткенді. Жамырап кеткенсің сондай болады да. Қол көтеру керек. Сендер ұтылдыңдар. Қол көтермегеннен кейін неаққа беріліп қойды тапсырмақты. Айжан жасал. Жұлдыздарды айттым ба? Су түбіндегі балықтар неге жатады? Табиғи. Үйтпеңіз қол көтереміз ғалымдарымызға. Бейтар әдемілеп қол көтерейік та? Иә? Табиғи жатады ма? Иә. Дұрыс. Енді күндізгі жарық шамдары. Жасанды. Мына жақ айтты. Жасанды. Дауыс көтермейміз. Ары қарай. Әлі дұрыс екен. Полюс шұқылар. Табиғи, табиғи. Қол көтереміз иә? Нұрсұлтанға дейді. Біріншіге. Жарқырама түтікшелері. Жасанды. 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 Сен өзің көрсің. Сонымен. Бірінші турда неше адамға жауап берді? Өзі неше өте? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 па? 14-ті неше жауап бердіңдер, Айжан?
Şitiyonu cevap verdiniz. Neşe sevgide şitiyonu dediniz. Yeni şart birinci tur boyunca. Dostluk. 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 Maladez. Kalp. Sponsor koyalım. Oy bölüsü. Yeni buğan canan sattığında. Oy bölüsü. Oyla namus suraklarına cevap veririz. Oysun arkasına canan buhari makatay parmes var. Kazak. Yeni yeni istirmeyen Kazak halkının onu akımlarının biri. O şimdi sol turalı kıskaşa olsa da bölüm yoldan çıkart olsun diye suraklarına. Kim kayısını tanıdı? Tanıdayız ne şimdi? Tez tez tanıdı. Tanıdayı çıkart. Buna bir oylanın o vakit verin. Korkmaz mısın? 23 tanıdı. Sos belgisi var mı? Yes. Kalıptı deyken sözden. Kalıptı deyken sos belgisi. Kalıptı deyken belgisi mi? Evet. Biraz kürek cevabı. Nursultan Kırkhanday Muhammed. Sen onu bayağı düşündürgenin de. Negizde bizde optika türünde sürgünde Kızıldız avada taralganda az jıkmada. Alıstan jaksı körünedi. Bayağımız bu alıstan körünediniz. Evet. Nersi senlerge günsükepte bol jawab tırsızı. Kettin anıdan. Al, akıllı tanıyız. 2009. 2009. Sınıf bölmesinde terezi okuşlarının sol şağında bolu deyiz. Neden olay? Yen. Sol şağından. Nesepten şağından. Ne şirket bizde? Sol şağından. Ava gelin. Gel. On şağından. On şağından ava kırma bizden nazarımızda. Sol şağından. Ya da ava koy. Ava varma. Kimin asetini şanasın? Al, onu cevap duyuyor. Kimin cevap şanına deyelim? Sol kol. Eğer teresi şanında bolsa, jazıp jazatın kol, sövlesi kol kalıp kaladı. Mesela, ne şanında tırakın olsa, bizde kum, ne bekimizde düşünün olsa, bizim gözümüzde kürlükte düşürün ekin o. Al, bizim sol şanımızda bolsa, bizim jazımız öyde ədemi körüne deyelim. O negizde ereje boyunca var. Kettik, bu sırakta işkine yazıldı mı? Yazılmadı mı? Yazıldı. Yazıldı, Asel'e. Kettik. 76. 76. 76. Aynanın şağıl kayseldi 70%, al, karat, denelikli 85%. Nege aynadan keskin köründeydi? Şağıl kayseldi 70%, al, karat, denelikli 85%. Men bulayca üstünde kettim. Mesela, bizde bulay bulan. En harpanın bir көпке жазда қара кеміз ба, ақ көлік кеміз ба? Қара, сары, қара, күн сәулесі. Міне, соны айтып отырмын, 85% қара дене деп атыр, қара денеге қара көлік болуы мүмкін, қара бір зат болуы мүмкін. Ол ыстықты, жарықты өзіне тез сіңіріп алады екен. Ал ақ 70% сіңіреді екен. Үйде көбіне біз оңтүстікте балдар білесіңдер ма? Оңтүстікте терезе не істейміз барымыз? Лаж болса ақ пен қара андай. Қара болып қоямыз. Жар өтпеу үшін, аз өту үшін. Жауабын көрек енді. Айна бетіне жар айналып, ал қара беттен шашырады шұғыла ұшырайды. Яғни түскен жары не істейді екен? Шашырайды екен. Ал қараға түскен нәрсе не қылады? Шағылады екен. Шағылып өзің денеге қайтып келеді екен. Кеттік ары қарай. Таңдаймыз. 2013. Неге жүргізуші қарсы келе жатқан машинаны көргенде негізгі үлкен шамды өшіріп, төменгі кіші шамды ғана жағады? Көзіне күн шығады. Ерсұлтан. Себебі машина бетірет келгенде адамның көзі шағылса да, әдетте және үлкен парды өшіріп, кішкентай пар болса адамның бетіне өтіп. Шағылысу, бетке түсу шағылысуы төмен болады дейсің, иә? Енді сен бұны өзіңнің қарапайым тіліңмен түсіндірдің. Сендер қалай түсіндіресіңдер?
Алымша түсіндіріп берші маған, ерасын отыра ғой. Сен қалай түсіндіре дедің, ерасын өзің ойын айтты. Сен қалымша қалай түсіндіре аласың осыны? Бейбір ана деді, оны қайталауға болады ғой. Машина айта аласыңдар ма, жігіттер? Айта аласың ба қалымжан? Иә. Аха, түсіндіре ғой. Не себептен екен? Жоқ, сен айтқан дұрыс қой жаңағы, айта берсің. Бір-біріне не беріпті жол беріпті кезде та бір-біріне қарама-қарсы келіп, шағылсатты. Шағылсатты. Сөйтіп шағылсу арқылы адамның көз жанарына әсер етеді, иә? Сөйтіп біз жолда не істеп кетуіміз мүмкін? Авария соғады. Иә, жолда шығып кетуіміз мүмкін. Сол үшін біздің кішкентай шамды жаққан кезімізде, төменгі кіші шамды жаққан кезімізде біздің шағылысуы не болады? Аз болады. Көрейік жауап. Жауабын көрсетейік, иә? Жарық көзі орының белгілі бір нүктесінде үздіксіз түссе, көздің сезгіштігін төмендетеді. Жаңа айтып отырған көзіміз шағылысып төмендейді көруіміз. Осыны болдырмау үшін негізгі кішкентай шамды жағады екенбіз. Сендердің жауаптарың дұрыс екен. Екеуіңде де бір-бір балдан көріп тұр. Ары қарай. Не шығып кетті? 2021 дейді. Дұрыс айтты. Қаттырап айтайық та. Болып деген сөз шығып жатыр. Бұның әрқайсының төбесінде сөз бар жігіттер. Біз сұраққа ғана емес, оның төбесіндегі сөзге де мән беруіміз керек. Себебі ол жерде мұхаммед мақатайдың бір керемет сөзі шығады. 2021 кейбір автокөліктер сары түсті шаммен жабдықталған. Оның атқаратын қызметі не? Қалай ойлайсыздар? Не істейді екен оның атқаратын қызметі не? Бар ма ондай көліктер, білеміз ба? Бар. Барлық машиналарды. Ал Нұрсұлтан, қалғандарымыз неге актив қатыспаймыз? Неге үндемейміз? Өз ойларымыз жоқ па не? Бармын, амая Сардара қаласына сақ, мысалы, скорый помощь, жедел жәрдем. Сар түспен не ғым? Сар түспен бояу ғым. Света, света. Қар, қар, қар. Сөйіміз. Шар, қар, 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 Сары, не, таралып не болатынша, көп жарық бір бақтырған алды. Өз ғой. Өз ғой, дұрыс айтасын. Бақтияр қалай айттың сен соны түсіндіріп жүрші, тұра ғой әлемді түсіндірейік, иә? Өзді қаптаған соң жақсы. Сол үшін сары түсін, ба? Жоқ, сары түсін, мүмкін біздің көзімізге тез түсейік шығар. Қалай ойлайсыңдар? Қызыл түссе ме, сары түссе ме, ең бірінші бізге? Жаңа айтып өттім мен. Оны жауабын көрейік. Болып деген сөз шығып тұр екен. Сары жасыл түс ауада аш шашырайды. Бақтиярды дұрыс екен ғой. Және көзі бұл түстерді сезгіш келеді дейді. Бақтиярды дұрыс екен? Дұрыс екен бақтиярды. Бірінші сұраққа. Неше қалды? Қайсысын таңдаймыз? 31. 31. 1931. 1931. Тарыдай деген сөз шықты. 31. Егер ай және күн көк жиекке жақындағанда оның сыртқы дөңгелегі сопақтау пішінге енеді. Неге ай және күн көк жиекке көк жиекке бек дегенін айтады, иә? Бек деген кезде жақындағанда оның сыртқы дөңгелегі сопақтау пішінге енеді. Қалай ойлаймыз? Қалай ойлайды екеміз қазір? Не үшін олай болады екен? Тез сіз әркім өз ой пікірін білдіруге болады. Қалай болады екен? Білмейміз ба не? Онда ағай жауабын түсіреді. Ағай, ерасын. Күн айналып келген кезде, күн айналып келген кезде жарқылай түседі ғой. Ай, күн мен екеуі сондай. Екеуі түрлі деп айтасың. Ай түнде көтеріледі, иә? Көтеріледі. Күндіз күн көтеріледі. Қарамағыз. Бізде оның жеке-жеке сұрағандар неге дейді? Жоғарылаға сайын оның сопақтауы болып көрінеді көзімізге. Дөрттен бөлек көрінбейді ғой. Сайын сопақтауы болып көрінеді. Ол екеуі қысқарып тұр ма? Оның жеке-жеке деп жатыр. Айдан жоғары көтерілгенде сондай болады дейді. Күнде жоғары көтерілгенде сондай болады дейді. Жер айналып, атмосфераға байланысты. Жауап естерші бақтар қышыңыздың. Жарық сәуленің жер атмосферасына түрлі
бирше сыноо менен түшүндүрүлөт. Бүгүн Нурсултан дурус тапты, биринчи топ. Дәүрен катысып отурабыз, э? Энди эң соңгу сурак. Сендер чечесиңдер ау энди, э? Эбинчимиз. Шыгарсың деген сөз чыкты бу жерде. Неге метал балкытуучунун сырты кийими жылтыр кездемеде тигиледи? Анау билемиз ба? Кандай маман ээлерген болсо жылтыр сырты жылтыр кийимдерди? Свар. Пожарный дейді ғой, өрт сөндіруші. Тағы. Мұнай мұнайшылар ондай кимейді ау? Скорый, сварщиктер. Я, біздегі сварщиктер кимейді екен ондайда. ДПС патрульдер екен, жоқ, сендер сырты жылтыр матадан тігілген киімді киетіндер бар ғой. Полицияның кимейді. Тағы. А, киім болды, нелер киетінін түсіндік. Енді қараңдар. Сырты киімі жылды кездемеде тігіледі. Не себептен? Үстелді қатты. Саңылдырады да. О, а, көрейік онда жауабын. Сендер қинамайық. Шығарсың деген сөз шықты бірде. Жылдыр мата сәулені жақсы. Не қылады екен? Шығаратындықтан бақылаушының денесі қатты қызып кеткен. Анау киімдер болады ғой, білесіңдер ма? Осындай жылтыр киімді кисең денең қысып, ауа өткізбейді. Ауа өткізбей, сырттан түскен жарықты өзінің денесінен сорып алғаны денені қыздырады. Қатты қызып кетесің ба? Анау материалдар болады ғой бір? Синтетика. Синтетика, ана қыздырады несін, лас несін ғой қатты. Ол мұның сол матасы ғой, тура осы жылтыр мата. Содан ауа өткізбей, одан ыстық кіріктіруі мүмкін. Қыста суық болады, жазда ыстық болады ол мата. Түсіндік па мынаған? Ал енді басына қайтайық, біттік па? 1931 жыл не мағынаны білдіреді? Біз қай ақынды атадық жаңағы? Мұқағали Мақатаевтың не қылған жылы? Дүниеге келген жылы, екінші топ. Дүниеге келген жылы екен Мұқағали Мақатаевтың. 1976 жыл. Дүниеден өткен күні. Молодец, сіздерге кетті. 2003 сіздердің мектепке келген жылдарыңыз екен. Неше жаста екен ол? А, одан кейін 2009 кеттік. Мектепке неше жастан барамыз? 2009 не? Бірінші класқа барған кезін. Осын ұмытпаңдар бірінші класта. Ары қарай кеттік. 2013 Кешке кеттік. 2000 жыл болу керек еді ол жерде. Біз білеміз Мұқағали Мақатаевтың ғасыр ақтанын алған. 2000 жылы. Ғасыр ақыны деген. 2000 жылы екен. Ана жерде сәл ебіп кетті. Қателесіп кеттіңіз. Ары қарай 2028 жыл. Сіздер неше жаста келесіңдер? Қатем. Молодец, Нұрсұлтан. 25 жасқа келіп, жақсы маман иесі болып, мемлекетімізге өз еңбектерін сіңіретін келбек деп едім. Сонымен біз бұмен біткен жоқпыз. Мен жаңа айтып өткен 7 сұрақтың үстінде бір келген ақынның әдемі сөз шығады деген. Кімнің есінде қалды? Молодец, сендерге 5 балл жазып қой. Тарыдай болып кіресің, таудай болып кіресің. Керемет, ол кімнің сөздері екен? Біз қаяға кіреді екенбіз тарыдай болып? Мектепке. Мектеп табалдырығын тарыдай болып қана басады екенбіз да, таудай болып шығады екенбіз. Сонымен ой бөлісу бөлімі бітті, келесі бөлімге өтейік. Сырлы сандық ойыны дейді. Бұл ойында жұмыс топпен жүргізіледі және деңгейлік сұрақтар болады. Біз жаңағы сұраққа онша дайын болмадық. Оптика бөлімін дұрыс оқымадық па? Қыздар жігіттер, а? Онша болмады. Бұл жауаптар кішкене неғымады. Мына сұраққа жақсылап жауап берейік, иә, бәріміз сау. Ғалымжан дұрыс па? Иә. Кеттік, бірінші сұрақта. Қай бастайды? Кім бастайды? Әсемдер бастайды. Қайсысын таңдаймыз? 1 2 3 4. Таңдаймыз тез сұрақты. Олар өздер сендерден кейін таңдайды. Сендер бірінші таңдайсыңдар. Таңдасай. Тез. Қайсысын таңдайсың?
Birincisi deydi. Birincisi nashamız. Adam gözünün körekesin ege oza almaydı. Ozgandarlar mı körekede? Sizlerge sıra koy, sizler kim şoldıramız. Eğer ne yapıp kırsız olmağın jandayda, sizler şoğup verirsizler sıraqa. Kettik, kim şoğup verir deken bizge? Adam körekesin ege oza almaydı. Adam жүрген сайын күлемді күн сәулесін сөйлейді. Оза алмаймыз, я? Оза аламыз ба, алмаймыз ба? Оза алмаймыз. Жоқ, дұрыс па, жоқ па, көрейік. Дұрыс па, оза алмайды. Күн көлеңкесіне қуып жете алмайды. Ал жасанды жарық көзіндегілер қуып жетуі мүмкін. Жасанды дегеніміз қай жарықтар еді? Маған да айтты ғой сіздерге. Бірінші сұраққа әсердің екінші тобы жауап берді. Кеттік, сендер таңдайсыз. Бірінші топ, табиғи жарық көздері. Үшіншісі. Су түбіндегі, ойбаймыз. Су түбіндегі балықты соғып алу неге қиын болады? Біз қармақпен ұстаймыз, білесіздер ма? Аңдай, соғып ала аламыз ба су ішіне? Жоқ, жоқ, апай. А? Соғып ала аламыз ба? Жоқ, жоқ. Дәурен соғып ала аласыз ба? Жоқ. Естеміз қалды? Негіз балық жүрген кезде көлеңке түседі ғой, сол кезде балықтың көлеңкесі көрінеді судың әбетінде. Сол себептен ала алмаймыз ба? Негіз сол. Сіздердің жауаптарыңыз бұл? Су терең деген сайын. Су терең деген сайын. Бұл жауап екен. Алмаймыз. Балық. Жоқ, ол жүзіп жүрген су түбіндегі келіп тұр ғой. Су түбіндегі мысалы адамды судың астында болатын болса, қолына астрага барда ұратын болса, суда қозғалу. Сәл өмірдегі адамда баяу. Баяу болады судың астында. Сендердің қосарларың бар ма? Бірақ балық жылдамырақ та судың астында. Тағы бір есіп қалып кетті. Кім толықтырады осы сұрақты, жауапты? Біз су қимыл адам қимыл жасауына кедергі болады. Судың астында қимылда тұр, баяу болады. Қай бөлімде тұрады біз негізі? Қай бөлімде? Мехбатымыз. Вот өз ойың дұрыс. Ерасыл. Су астында адам көп уақытқа шыдай алмайды. Және де сосын балықтар су астында болғанда адамдар ояқайдың қысымы өте жоғары болады судың астында. Ояқ адам қатты да түсе алмайды. Қазір неше түрлі қатты түсуге болатын жағдайлар бар ма? Жоқ. Негізі иә? Иә, негізі. Негізі жоқ деп айтып қысымы не қылады? Қатты қысады. Қысым көп болады, су түбіне қарай қысым көбейеді. Көп өте көп болады. Сол себепті біз сайлаймыз. Сендердің болып тұратындарың бар ма? Бірінші топтың несіне? Қосарларың жоқ па? Жоқ. Ал осы жауабы көрейік не дегенім? Кімнің жауабы болса, себебі адам балықты суда бір шама ысқан кескінін көре алады. Кім айтты осы көлеңкесі деп жаңа? Ғалымжан. Ғалымжан айтты. Өзім. Бірінші, екінші топқа кетті. Бір ашылды, үш ашылды. Бір ашылды, екі қалды. Екі. Неге? Неге ылғал мата, құрғақ матаға қарағанда қара қоңыр болады? Кір жуғанды білеміз ба? Қызда? Неге ылғал мата, құрғақ матаға қарағанда қара қоңыр болып тұрады? Көрінеді солай. Өз айтты ғой, өзі ылғал мата неге, не себептен қоңырлау болып көрінеді? Суға салсақ, ана құрғақты бүйтіп қойып қойсаңдар, көздеріне елестетіңдерші қалай болады? Сендер егер бір жауап бере аласыз, тоқта, тоқтай тұр, бір жауап бере аласыз, одан кейін сендер істейсіңдер. Жарай ма? Себебі? Су сіңеді дегенсің, су сіңеді. Су өзгеруі мүмкін. Су өзгеруі мүмкін. Ал сендерге құрғақ мата мен ылғал мата екеуінің айырмашылығы, құрғақ мата сәл ашықтау болады да, оған су тимеген, ал ылғал матаға су тиіп, оның қысымы қанып қалады. Қысымы қанып қалады? Иә. Басқа қосатын еш нәрсеміз жоқ па? Жоқ па? Бұл осы ашып көрейік, жауабы келейік деп. Ылғал матаға түскен жарықтың құрғақ матаға қарағанда шағылғаннан жұғылатын бөлігі көбірек болады. Бізге жарық түседі ме? Мен күнге болмаса да бет ұстаған кезде жарық түсе ма? Яғни ол жарық не істейді? Шағылу арқылы
Қымақсын тұлқары. Ал жарық түскен кезде шұғылатын бөлігі көбірек болады дейді. Түсіндіралық ба? Түсіндік ба? Бұл екі жаққа да жанылмай екен. Сұрап кетті. Біреу қалды. Сендерде бірінші топ нұрсында? Жоқ, апа, екеу қалды. Бес, апа. Бес, апа. Қыстың күні айналада қарап тұрады. Егер аспанда ай тұрса, айнала жап-жап болады. Көргеміз бе қысты бәріміз? Иә. Қарды көргеміз, иә? Иә. Қыста дейді, иә? Аспанда ай тұрса, ай туған күні қар не істейді? Егер отыра кетсе жарылса, анауда. Сәуле. Айды сарыға түскеннен кейін, вроде, айды сарыға түскеннен кейін қар сарылдырады да, айнала жап-жап болады. Оптика па? Айда жарық жоқ. Қандай жарыққа түсті бұл жерде? Сағыл су жарығы. Қандай жарық, қандай нәрсеге түсті? Ақша. Ақша. Жарық түсіп тұр, иә? Сол арқылы. Сағыл су арқылы жан жарығыз. Жарық болады. Ен көрек тұрсын. Сендер қосбайсыңдар ма? Жоқ, келісесіңдер ма? Келісесіңдер ма? Жігіттер, Дәурен келісеміз ба? Рүстем келісеміз ба? Қардың майда кристалдары ай сәулесіне жақсы шашылатады және шағылдырады. Дұрыс. Не депті? Терезе әйнегі арқылы қарағанда оның ар жағындағы денелер бірдей бағытта ығысу керек. Бірақ бұл ығысу онша байқала бермейді. Түсін алдық па? Қайталайын ба? Терезе әйнегі арқылы терезенің ар жағына. Қарағанда оның ар жағындағы денелер бірдей бағытта ығысу керек. Ығысу деген бүйтіп қараған деген жылжыған сияқты тұрады. Иә? Бірақ бұл ығысу онша байқала бермейді. Бүйтіп қараймыз, бірақ ығысып жатқан жоқ қой сыртқа қарағанда, иә? Ығысып жатқан жоқ, бүйтіп қараймыз, сол орын отырған сияқты. Бірақ бұл ығысу онша байқала бермейді. Неге байқалмайды ол? Қалай ойлайсыздар, не үшін байқалмайды? Әркім өз ойын пікірін салыстыруға болады. Толық анықтамамен айту шарт емес. Ә, бұл ұйасып? Оны біз күнделікті көріп жүрген екен, оның ығысып жатқанын біз көзімізге байқалмайды, күнде көріп жүргеннен кейін. Ал егер де біз бір айлап, екі айлап көрмейтін болсақ, ол ығысып дәйек. Күнді жарық табайланысы қолып, жарық түскенімізді көлеңкелі бейтіп не болу мүмкін. Күнді сәулесті шағылуарын мүмкін сұлдар. Сендерде қандай жауап бар? Сендер қосарлар бар бір ма, аналар? Қалай өлеміз? Мысалына, апай, қалдар осында кішкенде болып тұрады ғой. Біз оны көріп жүрсек, өспей тұрады, өспей тұрған секілді болады. Бірақ біз күнделік айналып оны қарамай қойсақ, ол суын байқаймыз, иә? Суын байқаймыз. Ал енді осының жауабын көрейік шығар, Ерасыл дұрыс айтқан. Мен баяғыда сенге Ерасыл дегенде жауап беретін. Тамаша. Бұл ұлысу шамасы шынның қалыңдығымен анықталады деп. Бірақ жақындады ғой. Біз терезеден қарағандықта бірақ, иә? Иә. Ерасыл, біз екеуміз терезеден қарағанда мүмкін ол шынының қалыңдығымен анықталатынын білетінек қой, иә? Біз шыныдан қарамадық екеуміз. Сендер де шыныдан қарамадыңдар. Біз тек қана сырттан қарай бердіңіз ғой, терезе бар екенін ұмытып кеттіңіз. Бірақ дұрыс жауабы бар деп есептеймін. Енді сырлы сандар ойыны аяқталды. Келесі бөлімге өтеміз. Ал шығармашылық жоба табиғи жарық көзіне және жасанды жарық тобына. Жасанды жарық тобына сұрақ. Жарықтың шағылуы, жарықтың сынуы, жазық және сфералық айнаға қысқаша ғана түсінік береміз. Ал табиғи жарық көздеріне жарықтың таралуы, жарық жылдамдығы, жарық көзіне қысқаша түсінік береміз. Түсінік ма сұрақ? Екінші сұраққа кейін тоқтаймыз. Бірінші сұраққа кім айта алады? Қай топтың басшысы осыны бізге түсіндіріп бере алады екен? Жарық туралы, жарықтың шағылуы, сынуы. Бағана бері біздің келтіріп жатқаным сол геометриялық оптика. Геометриялық оптикада олар өзге негізгі заңдар бар. Шағылу, таралу, тұжырымды, иә? Түзу сызық бойымен таралуы бар, сынуы бар, шағылуы бар негізгі заңдар. Міне сол заңдарға келіп тоқтайық. Жігіт бастайды ғой, иә? Жоқ, әсел сен
Birincisi, zar, karayız patologin, zar kuvattın bir türü. Olsun arkasında tırı zaratılıkların varlığı, onun işte adam balansıda, aydalansıda ve elinde kore alandı. Zar, közben kabuldaydı sevgiler, sonluktan görmeyetim sevgiler de bakaladı. Zar? Zar'ın sıldamları. Zıla kez gelgen elektromagnetli tolkunun boz kengistikleri, yani vakumların taralış odamlığı ergeli fizikal tıraklılıklardın biri. O sizde öyle. Kıskaşla gel aykanız, yani kıskaşla tüsüktemi jürgüzü öltü, Nursultan'ın özü oyun, al yenilgisi sırak, sırakla cevap verin oyun. Sen oturup dağın oğan deyiniz, əsir özünün tüsüktemesini versin. Tartu sabu zarfın yeni ortanın, birinci ortanın, ikinci ortanın bölünüşü karakter tüken kezdi tatmen əsirletimi nəticesinde bölünüşü karakter kere kere karay çarılı de bölünün. Zarfın sınıfı var. Optikalık sağlayının iki ortanın bölünüşü şekardan ikinci kezde tarılı bağıtını yüzdürü var. Ya, dursaytta sınıfın sınıfı. Al, razıqşı nesifera laynağa, kısqaşa toptayıp. Ең соңғысы. Ода не деп? Шабылдыратын беттер, сфералы беттер. Сфералы, ол деген сфералы сегменттер дейді. Ол келетін айналар, жазық айналардан басқа сфералы айналар бар. Оларда шабылдырушы біретінде сұққы не болмаса ішкі айналы деп қолданылады. Мұнда айналар дөңес немесе ойыс бөлімі болуы мүмкін. Ет қарында. Осыған кішкене мен сен сұрақ қатайтам. Осы жерде, қысқаша, осы геометриялық оптаға қысқаша тоқтайды. Геометриялық оптиканың өзі, біз нешеге бөлінеді дедік жаңа, негізгі заңдары бар дедім. Қандай заңдары бар деп айттым, жаңа айтып өттім. Алдында өткеніміз қандай еді? Тарау, тұжырымдауы, сынылуы, шағылуы. Енді осы геометриялық оптиканың өзі электрлік және жылулық. Тағы біреу бар, тағы қандай біреу? Ең басында бар еді ғой. Ең басында слайдтан естеді көрсеткен. Қандай үшеуге бөлінеді дедім? Химиялық, электрлік, жылулық. Геометриялық оптиканың өзі осы үш түрге бөлініп барып, содан арқылы шығып жатыр. Нұрсұлтан, енді сенің сұрағың келді, сұраққа дайын болсаң жауап бер. Сұрақ мынадай. Қарағанда, сыртта қарағанда пенде тұтылмаған үй, терезелері қара түспен көрінеді. Неге деп сұрап? Сыртта қарағанда пердеміз жоқ болатын болса, үйдің іші қара болып тұрады. Сырттан қарап отырмыз, әйнектен қарап отырмыз, жігіттер, тағы айтайыз. Әйнектен қарап отырмыз. Тағы енді іштен қарап қалмаңдар. Сырттан қарап терезеден. Қалыңдығына қарап. Көз алдарыңызға елестетейікші. Дайынсыз ба, Нұрсұлтан? Айта ма. Сырттан қарағанда перде. Мысалы, перде шығы. Жарық түседі ғой, күннің сәулесі түсіп, әйнектің қалыңдығына қарағанда түскенде шағылысу процесі жүреді. Жарық шағылдырады да әйнек. Қалыңдығы. Мысалы, қарап тұрсаң, адам өз бет бейнесін көре бастайды да, қара болғаннан кейін. Қосарларың бар ма, бірінші топта? Ерісін қосылдың ба? Қосылдың. Ерісін шықтай ма, маған қосылдың ғой ерісін. Егер олайнаға күн сәулесі түспеген жағдайда, ол айнаның қалыңдығына және де бөлменің қараңғылығына байланысты болады, күн сәулесі түспесе егерде. Енді сен қара болып көрінеді дейміз. Дұрыс қой. Қара түспей көрінеді. Жауабын көрейікші енді. Сендер қоспайтын дедіңдер, яғни балына қоймайтын дедіңдер. Қоспайтын дедіңдер. Терезе шынысы арқылы жарығы ішіне енеді, бірақ сыртқа шықпайды. Дұрыс берген жауабы ерасылдың? Сондықтан қара түспен көрінеді деп айтты ерасыл. Дұрыс берген жауап. Енді екінші жасанды топтың несі? Топ басшысы. Неге жақсы сүрілген ыдыстар дейді? Аяқ киімдер, тағы басқа заттар жылтайды. Аяқ киімді сүртпесек, еті қандай болып тұрады? Шаң болып тұрады. Шаң сияқты болып жылтырмай.
май кірді болды, де? Ылыстарына сүртіп, сода мен жуып, келген жуып, әген десек, сұрты жылдырап, қолыңызға ұстасақ, жыр жылдырып отырады, де? Ал, соның себебін білейікші. Бұл оптика дегеніміз, өзі жылу құбылыстар дегеніміз, біздің физиканың өзі табиғатпен, үй ішімізбен, өмірімізбен тығыз байланысқан, өте қызықты физиканы білген адам. Сонымен сұраққа әсер жауап береді. Егер толып тұрған дейтін болсаңдар, сендерге болуы мүмкін. Мысалы, аяқтың саң болып тұрады ғой ше, соған тіреп қалған сулар, аяқтың жүрдесін сулар ше, күн сәулесі түскен соң аяқ киімде мысалы басқа нәрселер жатады. Именно сол күн сәулесі жарық деп жатады. Қосатындарың бар ма? Дәуренсе қосайын деп отырсың ба? А? Қосамайын. Ясын қосамыз, бақтер қосамыз ба? Қайсымыз қосамыз? Айша қосамыз ба? Олады бей баға, әсен қосамыз. Қан сен өз жауабымен салыстырамыз. Ұяларын ештеңе жоқ, кәдімгі күнделігі сабақ дейміз. Аяқ киім айтып қой да? Айта бер соны. Аяқ киім мысалы кремдеп тұрып, шөп болып, жақсылап сүртсең, жарық түссе, не, сылдырлайды. Сол жарық не істейді? Кім айтып жатыр? Осы жерде біреу айтып жатыр ғой, Дәмен сен айттың ба? Соны қаттырақ айтсайшы. Дәмен ұстап отыр, мен білмеймін деп смайликті. Мен қошты білмеймін деп отыр ол смайлик. Ана қасында сияқты дейді ғой, шиқылаған деп сүртсең. Сәл шиқылап кетті сен. Сөйтіп сүртсең сол қалай. Себебін білмейміз ба не оның? Себебі жарық деп ойлаймын. Қараңғы жерде тұрсыз, жылтырламайды ғой. Соны қаттырып тұрсам, сен ұйқастырып алсаң ерасың сен. Айта ғой тұр. Бақтиярдікі негізі жақындай. Бақтияра. Давай, әдемі саған айтасың айтайын деп. Дәурен дұрыс айтасың негізі. Химиялық заттарды химиялық заттармен сүрткендер дейді, иә? Ыдыстарды. Әсіресе химиялық заттармен де сүртеміз, себебі біздің креміміздің құрамында да химиялық химикаттар бар, дұрыс айтасың. Солармен сүртіп, күн сәулесі шағылысып, сонымен жылтырлайды. Ақ түс болса да, қара түс болса да. Ол түстің бәрі? Түстің бәрі жылтырлайды. Жарық түскен кезде істейді ол? Жылтырлайды. Жоқ, тағы бір нәрсе бар ғой. Айта қойшы, айта қойшы. Жарық түскен соң шағылу арқылы. Шағылу, бетке жарық арқылы, шағылу арқылы. Кәрі күлейді сақтар жауабын, иә? Кәрі қоқиымызға бәріміз. Олар айналық бетке, ол айналық бет болып табылады дейді. Кім айтты айналық бет? Бет деп кім айтты? Мафия. Ол айтқан Әсен, саның командаға жазып қой. Рүстем, Рүстем бе? Дастар, дастарға жазып қой. Жігіттер көп білмейміз. Иә, алда қуырлар өте көп. Сонымен біздің сабағымыз қалай отыр? Қолымызбен бір көрсетіп қояйықшы. Әсен, қалай көрсетеді? Қалай, мен қандай көрсетемін? Егер сол лайк көрсету керекпіз, шығар иә? Ладно, мы сказали ему, ладно. Хаттра, один мир кутеремся. Он и не без тоже. Вот, вот, хорошо. А давай кет, жава да нюттык, ендігі турымыз, сұрақ, жава. Мына сұрақтарды бәріміз, бір-бірімізден оқымаламызда кім қайсысын білер, айтып кете береміз. Бірінші топ жауап бере ма, екінші топ жауап бере ма, мен оқып жатпаймын. Бірінші сұрақ оптика дегеніміз не? Біздің ғасырға дейінгі, үшінші ғасырда жарық табиғат жөніндегі көзқарастарды білдірген ежелгі грек философтар, бізде философтар бар. Ары қарай, үшінші жарықтың таралу заңы дегеніміз не? Жаңа айтып өттік, жарық көздері неше топқа бөлінеді. Бізге ең жақын жұлдызды ата. Екінші топқа геометриялық оптика дегеніміз не? Тек қана қысқаша анықтамасын береміз. Вакуумда жарық қандай жылдамдықпен таралады? Ол да бір ауыз сөзбен айтылады. Плазмалық жарық көзге не жатады? Ең соңғы сұрақ.
çektin cevap verip gidelim, aşağı bilemiz abi. Kim cevap verip, kaç sıraqta? İkincisinde. Tamam, ket. İkinci toptu, ikinci sıraqta ben cevap veremedim. İstedim, kilometre. O bu abi de olsa. Ay, bu emes koy. Bakın, bakın. Bakın de, bakın, bakın. 300 bin kilometre. 300 bin kilometre sekund. Ya. Dürüst. Kettik. Tağı kim sırak beredi? Kim cevap beredi? Abi. Abi olamaz. Arkay. Anı Bolat Nursultan. Birinci toptun 500 sırak. Birinci toptun 500 sırak. Birinci toptun 500 sırak. Kün dedi o. Maladies. Özü kün koy bu. Şaray. Arı. Kettik. Ayşan. Birinci toptun 200 sırak. Таралуды аңдай, бағында айтып өттік қой, ә? Сонымен сұрақ жауабымыз бітті.
kurgan ekip. Kim şıldam, az jıldam kim kösetip. Sıraqtar. Birinci sıraq. Jarıqtı eter. Buda 5 ak sıraq var. Sen iki top bölüp alasıñdar. Tez tez aytıñdar ne? Sendere alınarga jazılıp kete berip. Kim jıldam? Jarıqtı interferensiyası degeniniz ne? Kim aytadı eken? Eki toptan şıgıp Болатын болса, түгелдей ұйқастыра алмаймын дейтін болсаң да, өздерің айтып беріңдер деп болады. 5. Жақ, өзің қалып шығады дейді. Аха. Барда сөйлеп барлай сынған жерде және түсі нүктесінде тұрғызылған перпендикуляр бір жазықтықта жатады. Керек 5 та. Не, ойну, қозғалғанда кейін көреміз. Ара, соңында көре саламыз. Кеттік, арнаны сұраққа. Жарқ ұшағыл дегенімізде дифференциалдық ор деп нені айтамыз? Кетті. Айжан, ерасыл. Тез-тез, ия. Болады. Бәрі кім айтады? Болады. Қайсы сұраққа жауап береміз? Жарқтың интерференциясы дегеніміз не? Теңіз күйгі нүктелерінде толқындардың қабаттасуынан бір-бірін күшейтетін ал басқа бір нүктеде керісінше бір-бірін әсер ететін құбылыс. Ya kersinçe birbirin əsirlikdən qabaqlaşıb artıq çəkilmədən kersinçe birbirin əsirlikdən qatan qovulsa qayta deyilən interferensiya qovulsa deyilmiş. Dur say Tayjan. Şartın diskersiyası yüksək şağalı deyilmiş diferensial for deyilmiş. Yəni bir yerə iki üç şey qaldı. Bir yerə üç şeydə üç ağ sıra qaldı. Aytamız da? Cavab verəmiz də? Sıra. Ойланға әлі қысырмайсың ба? Мол тезде жауап береміз. Ал мына қайсысын жауап береміз? Біріншісі дұрыс болады. Дұрыс болды біріншісі. Екіншісіне кетіп баратыңыз енді. Қандай еді? Үшіншісі кім жауап береді? Жарық ұшағы дегенімізде, дифракциялық қор дегенімізде, жарықтың дисперсиясы дегенімізде. Ол бұл қандай кім айтады? Кеттік. Дұрыс ұшағы. Aslan bastıralım. Amila, kaysından bastırsan bastaş, bilen bir tane şey diyor. Oğlum, yegin sıra bu. Kertin, zarfın dispersiyası. Kürgeli aktüsü spektrge azıratı kubulsa, demese zarfın sınır kürsetkişinin, kürsetkişinin tüsetli zarfın tolgun uzunluğun tövülsizdigi. Tövülsizdigi, işte yok. Üçke. Üçke, mirasıl. Екі ортадағы шекарасына бағытталған жарық сәулесінің жүру бағытының өзгеру құбылысы. Айтамыз. Ал көрейік. Екі ортаның шекарасына бағытталған жарық сәулесінің бағытының өзгеру құбылысын айтамыз. Дұрыс болды. Енді жарық сынуын айтып қойды. Төрт қана айта қойды. Төрт қалды бізде, иә? Төртті кім айтады, сендер айтасыңдар ма? Төртті жоқ. Табиғи жарық көзі айтамын. Әсет? Айтай бабай. Айтай берсін ба? Иә, сен айтай берсін. Жарайды, олар айтай берсін. Ал мынау айтамын. Жарықтың дифракциясы айтамыз, қарап отырмаймыз. Оқып беруге болады. Сауалдар. Басынасы ерек бабай. Ал енді. Жарық дифракциясы бақылайтын тосқауылдар мен саңылаулардың жиынтығы. Жиынтығы тосқауылдар менен, жарық дифракциясы байқалатын тосқауылдар мен саңылаулардың жиынтығы. Нешеуіне жауап берді? Нешеуіне. Бәрі жауап берді. Біреуіне Аксел жауап берді. Бәрі өзім жауап берді. Аксел жауап берді. Өзер жауап берді. Өзер жауап берді. Екінші топтың бірінші сұрағы. Жарықтың дифракциясы дегенімізде линза дегенімізде сыну дегенімізде спектр дегенімізде жарықтың шағылу заңын түсіндіреміз. Кеттік. Сендер бесеуіне де ойлана ойлана жауап бердіңдер. Егер мыналар ойланбай ойланбай жауап берсе, бұларға бір плюс қосып беремін. Кеттік. Рүстем, Дастан, қыздар. Бесінші жауап отыр. А, бесінші дейміз. Абай. Ал. Айдағы болады. Рүстем. Дастан. Толқынның түзі сызық бойымен. Тіке тұрамыз, қолымызға аламыз, парағымызды. Дәптерімізді алып тұрып айтамыз. Толқынның түзі сызық бойымен таралудан алып тұрып немесе толқындардың
Тосауда айналып өткен айтады. Тосауда айналып өтуі немесе түзу сызық бойымен алып болуын, бұны біз дифракция, жарықтың дифракциясы деп айтады екеміз. Дұрыс айтасың достар. Ары қарай кетсек, линза дегеніміз не? Екі ағау сөзбен айтылады. Екі деп басталады, басы? Екі сфералық деп басталатын еді ғой. Қалай басталатын еді? Кәр, ұя, ұлы. Молодец, Рустем. Мөлдір дене, дұрыс айтасың. Екі жағы сфералық беттерден шектелген мөлдір дене айтады екеміз. Қазір мөлдір денемен кездесіп қалады бізге сұрақтардың ішінде. Кеттік. Молодец, Рустем мен Дастан егіз қозыдай болып жауап берді. Қалғандар не істейсіңдер? Міне, өзің айтады егіз қозы. Ал, ал бәрекет. Кім айтады? Үшінші сұраққа спектр деп нені айтады не? Мен басын тағы бастай берейін бе, жоқ өздерің айтып кетесіңдер ме? Апай, жарықтың сынуы дегеніміз не ғой? А, жарықтың сынуы дегеніміз не? Іштеңе дейді, одан тұрған іштеңе жоқ. Екеуін ауыстырып алып айтып кете беруге болады. Қай сұраққа кім дайын болса болады? Әсел. Бірінші ортадан екінші ортаға өткенде жарық сәулелерінің таралу бағытының өзгеруі. О, өзгеруі. Дұрыс айтасыз. Бірінші ортадан екінші ортаға жарық сәулелерінің таралу бағытының өзгеруі. Осы бар ғой. Бұл үшінші ғой, сыну заңы ғой. Мен қазір тәжірибе көрсетем. Бұның бәрін бекер айтып жатқан жоқпын. Осыны біз қоса отырып қолдай жасауымыз керек. Дұрыс. Төртінші спектр дегеніміз не? Спектр дегеніміз не? Кім айтады спектр? А, Дәулет, сен айтып қойма бірақ. Бақма? Дәл кім айтады екен? Кенді қыздар. А, сұрақ. Жоқ, дұрыс, дұрыс, дұрыс. Қаттырақ. Қаттырақ айтайықшы. Әсел, өзің толық тұрып жүрші болсын. Молодец. Толықтайықшы. Себебі бізде ал жарық бөлмеге шығып призма арқылы өткенде пайда болған әртүрлі түстерден тұратын жауаптар. Әртүрлі түстерден тұратын ашшыңызшы. Үшті төрт берін, төрт ашшы. Жарық көзінен шығып призма арқылы өткенде пайда болатын әртүрлі түстерден тұратын әртүрлі түстерге қызыл, жасыл, көк. Мен сабақтың соңында сендерге рефлексия беремін. Осы спектр арқылы береміз. Спектр арқылы біз рефлексия жасаймыз. Бесінші. Бесіншінің де жауабын шығармасын ба? Шықпай ма? Ой, бұл онда болды. Барлығы сендерге деп жазылады енді. Бақтарың бар екен. Қандай болды сендер үшін? Сендер үшін қандай болды? Қолды көрсетейікші екінші топ. Қандай болды, кәні? Мынандай емес, мынандай қылып көрсетіңдерші. Қуанбайсыңдар ма не? Аналар бетте болады енді сендердің мақтарың бар ғой, иә? Сонда ма? Немереге бір бесеулер жауап берді, бұлар төртеуіне жауап берді. Енді бұлар үшін бақ болып тұр ғой енді, біреу өздерімен шығып кеткен. Ақша несетпейді дейді. Ары қарай кеттік. Физикалық жұмбақтар. Енді жұмбақтар тез тез шешуіміз керек. Тез тез шешпесек бұл өтіп кетеді уақытымыз. Бірінші сұрақ. Фазалар бірге болып кермеледі толқындар кеңістікте бір жерде кездеседі және олар максимум минимум шарттары орындалар сәтті болып бұл жамбақтың шешуін қане кім болып табады? Интерференция құбылысы. Интерференция құбылысы дейді. Қан жауапты көрейік. Құрсын ба? Ой, молодец. Нұрсұлтанға бір плюс қойып қоямыз, Айжан. Қазір плюсті сенен сұраймыз. Екіншісі. Табиғаттың жарықтың зерттегендей жан жақты интерференция дисперсия құбылысында дәл тапқан ағылшын сендер айқайлап айтқанда қалымжан айқайлап қол көтерді қалымжанға кеттік. Үшінші жаңбырлар тамшысында шағылады аспанның түсі жарық табылады табиғаттың тамаша сұлулығын көріп алып бар адам қайран қалады. Сен қол көтеріп тұрып айқайлап ма дұрыс аға екен. Төртінші мен оқып болайын да сендерше сендер білмейсіңдер ма не? На қол көтермейді ме? Мен оқып жатсыңдар ма не? Кеттік. Жолаушыға әуелі тұрып деп белгі береді, сәл кідіріп қайтадан жүруге рұқсат береді. Табиғатта екеуі қосылып қай түс береді? Сары түс. Сары түс дейді.
Bizim randevu sırası koyuyorduk.
Маған көмектесетін адам. Бақтияр сала, бақтияр сала, бақтияр сала. Мен қарап тұрмаймын, келіп тұр. Астана маған. Давай, не істеу керек? Не істейміз? Ар жақтан тұрайық, не істеу керек? Терекш пен картон қағаздарды ортасын санау жасайды екенбіз. Сезер, сезер ма? Бірдей қыламыз. Үшеуіне, ай, не береміз? Сен де жақау, сон көрінесің. Сен де мына жақау өтеріміз ба? Сонда мына істеп айтқанымыз көрінеді. Қазір бәріміз қарап отырамыз. Бірдей қып тесіп шығамыз. Қалай тесеміз бірдей? Ерасыл, сен де келесің ба? Сен келесің, жүр қысып болмайын депті ғой. Істеп асыңдар екен бір-біріңе тықып е? Ал қалай тесеміз? Ортасын саңлау жаса дейді. Картондарды сіріңке қорабына бекітіп суреттегідей орналастыру керек. Ортасынан тесуіміз керек бірінші. Тұра тұрсай мынаны бірінші саңлау жасап алайық па? Жасаймыз. Жасаймыз ғой осы. Қалай жасаймыз? Не жағына кішкене қойдым. Ортасын сүйтейік. Ал қоя дегенбіз да. Сөйлеп қойыңыз. Қанша деген болып Жылшытпаймыз, әдемлеп қойып алайық. Қоңыз аңыз. Я, бұл енді қардон болғаннан кейін. Ал. Енді анаусын өлшейміз. Енді анаусын өлшейміз, өздерің өлшейміз. Мен мұнан белгілеп қойдым. Енді қалай өлшерім көрді қой сен, егер бұл қисық болатын болса, жарық түзусіз қоймен не қылмай қалады? Шықпай қалады. Қазір өздері жасайды, өздері үйрене берсін. Үшсіз қалай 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 қалай. Бастарымыз көтеріп ойлайға, қаз көреміз. Істедің ба? Ерасыл? Аға, үшіншісін. Үшіншісін. Өзің неше сабатқандарын түсініп атсыңдар ма болды? Аманда біріншісінде өлшедіңдер ма? Қасы қате бір қалмасын? Сызығыңыз екі жаққа қисайып қалмасын? Енді тесеміз. Жоқ, тесе өрек барыз. Тамен астына көтеретін бірсе құшымын. Сонымен біздің тәжірибеміз дайын болды, балдардың барлығы істегені е, енді осыны қолданып көреміз. Бақтияр жағамыз. Қараймыз ка? Көз қай жақтан көрініп деген? Ар жақтан қарап, неқтан жарық түсінің қайтан қаршықтан. Сен деші қалдарың. Рүстем, екеуі қалай бақылағатқан көрейік. Қалай болды? Жарық шықты ма, шықпады ма? Көріп тұр ма, көріп тұр ма? Онда дұрыс тұрмаған ма, қарсай ма? Сол дұрыстап қоямыз бірінші. Я, біздің сұрағымызда қандай еді? Сұрағымызда нелінген еді? Ортаңғы картонды оңға жылыштайды. Қазір шығып тұр. Я, көрініп тұр. Ортаңғыда оңға қарай жылыштында. Оң жағыңға я. Оң жағыңға я. Жарық көрінді ма? Жоқ. Көрінбеді. Себебім не деп ойлаймыз? Сендіріп отыра болды. Себебім отырғанда қалай етіп жауап бере алады екен? Себебім не де? Сендер май шам жарығын көріп тұрған жоқпыз, е? Себебім не де? Мөлдір емес дейді. Қол тұрамыз. Біз бұл жерден май шам жарығын көріп тұрған жоқпыз. Себебі жарық мөлдір емес денелерден өте алмайды. Яғни бұл жерде өте алатындай саңылау жылысып кетті. Сол себептен біз жарықты көре алмаймыз. Жарық қалай таралу керек еді? Ал жауабы. Сонымен біз қорытындылай келе, жарықтың түзу сызық бойыменен
таратылатындығына көзіміз жетті ме? Иә. Осыған қара мысал, бағымен мысал толтырамын, олай деп сөйлейміз. Нұрсұлтан Қалиевтің бір мысал келтірген еді. Жаздың күні терезені қараңғылап қойған кезімізде, иә? Қара түспен қараңғылап қойғанда бір жерде кішкентай жыртық болса, жазда естеріңде ме? Сол жыртықтан күн сәулесі түскен кезде қалай болады? Оптикасы көрініп тұрады бір бәрі. Қазіргі сұсық, түзі сұсық бойымен түсіп тұрғанын көрген. Көргенсіңдер ме? Дәмін демейсіңдер. Дәурен көргенсің ба? Көргенбіз. Егер сол жыртықты сәл былай-былай сырып қойсақ, бұрыласың. Жарық не істейді? Сынады. Жарық сынады. Яғни түсіп жатқан жарықтың орнын өзгертіп жіберді ғой қазір біз мына жерде де. Дәл сондай ол тесікті өзгертетін болсақ, жарық сыну заңына бағытталады. Сонымен біздің тәжірибеміз болды. Бақыттарына рахмет айтамыз. Тәжірибеден бәріміз жақсы өттік. Келесі тапсырмаға өтейік. Есеп шығарамыз. Тура осыған. Жарық дене қанша уақытта жетеді берілгені? С 3 көбейту 10-сы 8 метр секундқа. Радиусымыз 15 көбейту 10-сы 10 метрге. Бұйырды нені табуымыз керек? Уақытты табуымыз керек. Екінші топ. Толқын ұзындығын анықтайды. Лямбданы табамыз бұл жерде. Бүйірде таралу жылдамдығы 340 метр секундқа тең, оның жиілігі 440 герц жиілікке тең, толқын ұзындығын табамыз. Кім шығады? Тез-тез бір ақ формуламен шығатын кезде қай кім шығады? Мұны көресің жоқ. Бірінші. Ал екіншісіне әсел ма кім шығады? Әсел шығады ғой. Кім шығады? Мен шығамын. Мен. Мен де осы. Қалғанымыз жауабын дұрыс дұрыс еместігін көріп отырайық. Ортаға бөліп алыңыз. Басынан бастап дұрыс шығарды бақсияр. Керемет бақсияр. Жарайсың бақсияр. Бүйірде метр ғана болады. Ағы метр секунд емес қылады. Бізге тектан метр болады. Кімде 500 метр секунд. Секундты айландырғанда қанша болды? 8. 8.
8 минут болды. Тамаша. Ары қарай кетіп жалғастырамыз. Енді қысқа келген жарықтың шаруаны тапсырмақ. Мынадай тапсырма берген бізге. Допты дейді, ортада тұрған допты көрдіңіз ба? Допты KLM нүктелеріне көру үшін, K нүктесіне көру үшін мысалы. Нежерде KLM нүктелеріне көру үшін айналарды қалай орналастыру керек. Мынау біздің көзіміз соның ортасында айна. Айнаны қалай орналастырса, біз нені көре аламыз. Ақылдасамыз. Сендер бесеу ақылдасамыз. Қай жақ? Мына жақ ақылаймыз. Ақылдасамыз. Мә. Көреміз. Қай жақ? Сен үшеуін көреміз. Қалай орналастырсақ, біз топ көре аламыз. Кері қараймыз. Сен ортаға қоямыз. Дұрыс. Дұрыс. Жақсылаймыз. Иә. Міне. Үшташкеден де көріп тұрады қалды. Қайт көріп тұрады. Аха. Ал, кәт. Бізде апай атын жазып қойған дейді. Атын жазып қойсын ба? Сіз қалай айтасыз? Алла пайда кетпесін. Пайда кетпесін. Тез. Жоқ, қазір ол. Аха. Я. Кәт. Аха. Отыр. Енді қараңдар, енді өздеріңе болсын да, болып қой бәріңіз, енді кім қай жерінде қателескенін мен жауабын көрсету арқылы дәлелдейміз. Кеттік жауабын. Әлі дұрыс емес қой. Әлі дұрыс емес қой. Сен де дұрыс емес қой. Екінші бұл дәлелдейміз сияғы. Қадырыс. Әлі шеш. Әлі дұрыс емес. Апай біз бәрі дұрыс. Апай, мен мынаны көріп кеттім де дұрыс емес екен деген. Содан кейін айтып жатырмын тексеріңдер. Әлі дұрыс па? Сен де әлі дұрыс емес балам. Әлі дұрыс емес. Сен де бәрі дұрыс. Сен де бәрі дұрыс. Біз де дұрыс. Бірінші топ. Сен қателестік. Мына жерде екі топ. Екеуіне плюс қоясың. Мына жақта біреуіне плюс қоямыз. Ал енді қателесті. Екеуі мен біреу. Сендерде қандай болды? Дұрыс болды, знаешь, екеу қоясың. Сен екеу, сен екеу қоясың. Екеу қоямыз. Ғалымжандар дұрыс тапты. Кімдер дұрыс болды? Ал, бұдан тез өттік, енді тестке жауап берейікші. Сабағымызды қорытындылай келе, оптика тарауындағы тестке келейік. Одан кейін сөз жұмбақ айтамыз. Кеттік, бірінші, жарық күннен жерге дейін қанша уақытта жетеді? 8 минутта. Сен плюс топ қоясың. Дұрыс берген. Дұрыс па, қате ма? Дұрыс. Ары екінші дискуссия. Айжан айтты. Плюс қоясың. Жарық жылдамдығының өлшеуді лабораторияның әдісін ашқан кім? Ньютон спектрді қандай заттың көмегімен жүзеге асырды? Қайтысының таралу жылдамдығы деген білдіктеріңіз. Дұрыс сендер дедіңіз. Кеттік, яғни сол екен. Вакуумда жарық жылдамдығы неге тең? Алтыншы. Үш көбейтілген осы 8 дәрежесі. Сендер де ше? Жоқ. Бар ма жоқ па? Үш көбейтілген осы 8 дәрежесі. Дұрыс па? Онда плюс қоямыз. Жарықтың толқын ұзындығын немен анықтайды?
дифракция болот. Тора, дифракция. Сиңдерде? Дұрыс деген, екеуі мен бір-бір балдым. Мен жаңа ана мені шатастырып жібердім. 7-8-ші сұрақты мен 2-ші сұрақпен шатастырған ғой. 5-ші сұрақпен. Жарықтың қайсысы көп сынады? Күлгін. Жарықтың дисперсия нешеге бөлінеді? Айжан. Ең соңғы. Жарықтың дифракциялық қорды өткеннен кейін ауытқу бұрышы формуласы анықтайтын мұндағы д деген не ол? Торт периоды. Торт периоды. Сонымен тестің жақсылап өтті, иә? Қандай болды сабақ? Мынандай болды. Рефлексия. Мен бағана естеріме ма? Қазір есіңіз жинап ертеңіз. Рефлексияға келдік. Рефлексия істеу үшін біз бағана оптика бөлімінде қандай бар дедім? Спектр деп атап берем, иә? Екі қырандай. Осы спектрге қызыл, қызыл, сары, сары, жасыл, көгілдір, күлгін. Таңдаймыз. Әркім өз қалаған түсін таңдасын. Сен? Жоқ, әркім өзіне ұнаған түсті таңдасын. Қара жауы, қара жауы. Барын таңдай. Жоқ, әркім өзіне кім қандай түс таңдай берсін? Саған көк, күлгін. Дақыл. Жасыл, ақ. Саған қызыл. Сары. Күлгін. Дақыл. Жасыл. Жасыл. Күлгін ба? Ақ. Көк. Қызыл. Деген де көк. Көк. Сен үшін қызыл. Қызыл. Көгілдір ма, көк па? Көк. Жасыл. Енді қарайдар, сендердің мінез құлықтарың туралы тоқталады бұл жерде. Кім қандай түс таңдады екен? Қызыл. Қызылдар қол көтеріңдерші, кім таңдады қызылдар? Қызыл. Күш қуат сен бұл. Өте күшті адамдарды айтады екен қызыл түсті таңдады. Қызғын сарды кім таңдады? Ешкім таңдамақ меніңше. Ол қызу қанды болады екен ер асыл сияқты. Жасыл. Бұл аттағы жасыл таңдады. Күн шуағы мол жылы лебізді мейірімді адамдарды айтады екеніміз. Жасыл түсіміз тіршілік түсі жағымды түс. Я, Дәурен, сен жағымсың, сол үшін мен сені Дәурен көбірек айтамын. Көк түс. Бақтияр, ашық аспан өмір сүруі. Зор. Зор екен. Көгілдір. Сенімділікті, білгірлікті, білімділікті білдіретін түс екен көгілдір түс. Күлгін. Қайсар екен біздің Айжан. Я, ғалымжан да қайсар екен. Ақ түс ше. Тазалықтың, тәттіктің белгісі екен. Кім қандай екенін білдік па? Білдік. Кім қандай екеніміз бәріміз? Керемет екеніміз. Сөз жұмбақ бірінші топқа. Дайынсыңдар ма сөз жұмбаққа? Қалай айтамыз, сөз үйдеп айтамыз ба не? Қандаймыз? Дайынсыз. Кеттік. Бірінші сұрақ. Жарық құбылыстарды зерттейтін бөлім. Оптика. Дұрыс. Табиғатты ерекше бөлшектер ағына. Жарық. Микробты үлкейтіп көрсететін құрал. Микроскоп. Ары қарай. Тілі оптикалық аспап. Көз. Дұрыс, шабан қол көз. Ақ жарықты спектрге шектейтін аспап. Призма. Призма, дұрыс айтасың. Сферал бетпен шектелген мөлдір дене. Линза. Дұрыс. Молодец, тамаша. Керемет. Екінші топқа кеттік. Сөз жұмбаққа. Негізі жарық көзі. Тұншадырамыз сенде. Жұлдыз. Жұлдыз дейді. Дұрыс екен. Ұсақ белгілерді көруге арналған ұсақ. Опа. Опа. Опа, дұрыс. Жақыннан алыстан көргіштікті түзейтін құрал. Көзілдірік. Үш көбейтін 10-ті 8 метр секунд шама нені сипаттайды? Жылдамдық. Өзара байланыс пен тербелетін нүктелер жиынтығы. Оқын. Енді бәрін қосқанда жарық деген сөз шықты. Тамаша, өте жақсы жауап берді. Рахмет. Thank you.
Бәрі негіз белсенді қатысы әде. Атап айтарлық. Қатты белсенді қатысқан. Қалымжан, Әсет, Бағдәулет, Рүстем Дастан. Я. Жеп бөлген өзім. Дұрыс. Рахмет. Саған сәттілік. Осы командада ең көп қатысқан, ең жақсы қатысқан өз ойлайтқан, мен ойымша ол Нұрсұлтан, Ерасыл, Бақтияр, Айжаны өз ойлайтты. Мен ойымша сонан. Я? Кімге айтты ма? Нұрбол. Нұрбол ба? Нұрбол. Бізде бәрі бетсіне айтысты. Я. Рахмет. Енді өз топтарымызды бақылаймыз ба? Ең не топты? Кет, тез-тез. Кімдер кешеді? Санаңдар, плюстерін кешеді өлкен, тез-тез санайын. Қай топ неге жүрді? Отырт, 15. 15. 15. Общий вол, 15. 15. Қазабет, біреу. Есеу, алтау, тоғыз, он, он бір, он бір, он алты, он жеті, он сегіз. Екі бір, екі, үш, үшеу, үшеу, нұрбол, бір, екі, нұрбол, екеу. Общий есеп десе 15, 16, 26, 27, 30, 48, 50, 52. Бұл уақыт болды, біздің уақытымыз бітті. Сонымен, табиғи жарық көзі неше болды? 52. 52. Жасанды жарық көзі қанша болды? 50. 50 болды. Яғни бұл жерде бізде екі ақпалменен табиғи жарық көзі алды болғанмен егізді жеңіз достық жеңді. Бір топта оғаннан кейін барлығымыз бір кісіде араласқандарым үшін. Үшін барлықтарға үлкен алғыс білдірем. Бізге бүгін үй тапсырмасы. Есіне жасып келеміз. Жарық адам өміріне алар орны деген. Есіне білем сондарымызды. Үйде барлығымыз есіне жасып келеміз. Бүгін сабаққа ат салысып қатысқандарының барлықтарына толық бағалаймын. Барлықтарына үлкен рахмет, алғысым шексіз. Бүгін сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар. Thank you.